Мына кукуруза чайы ағзаны қалай тазалайды, соған осындай бір эксперимент жасағымыз келіп тұр. Ол үшін бірінші біз ағзамызды ылайлап алайық. Мысалға, зашлакованный организм ретінде мынаны біз зашлаковать еттік. Әртүрлі нәрсе жейміз ғой, енді кока-кола ішеміз, салаттар, майонез, түрлі нәрсе жейміз. Мына йодталған суды осыған қояйық. Мынауымыз біздің таза су, мынау біздің осы кукуруза чайы салынған су, мынау йодпен ластанған, яғни біздің организміміз ластанған зашлакованный организм деп елестетейік. Енді қараңыздар, мынау біздің бауырымыз, мейлі бүйрегіміз болсын, осы біздің мынау зашлакованный неде жатыр. Зашлакованный организмде біздің өтіміз, бауырымыз осылай барлық шлакты бойына сорып алады. Міне қараңыздар. И мынаны екеуін тастайық, қазір эксперимент болсын. Міне қараңыздар, біздің бауырымыз зашлаковаться етілді. Мынандай болып тартып алды өзіне. Бауыр шаршап жұмыс істемей тұр деген сөз ғой мынау. Қараңыздар. Енді осыны біз күнделікті су ішеміз. Су өмірдің көзі дейді ғой. Су ішеміз. Бірақ бұл су біздің ағзамызды осыншалықты тазаламайды. Қарайсыздар, мына суға батырып жатырмыз ғой. Шлакты су тазаламайды. Ал енді мына қараңыздар, қазір кукуруза чайына салайық. Мына кукурузаның демделген шайы ғой. Соған мынау зашлакованный біздің органды, как будто бы мынау кукурузаға қалай салғанда қалай тазалайды, соны эксперимент қылып көрсеткіміз келіп тұр. Қараңыздар. Міне, уже суға салған нанның түрін қараңыздар. Кукуруза чайына салынған нанның түрін қараңыздар. Уже организмдегі мынау бойындағы бүкіл шлактарды мынау кукуруза чайы өзіне сорып алып жатыр. Шығарып жатыр, выводит, былайша айтқанда, выводит, көрдіңіздер ме? Ал мынау біздің жай суға салынған нанымыз су күйіп тұр, көрдіңіздер ме? Қалай болды, солай тұр. Ал біздің кукуруза чайын қайта-қайта іше беріңіздер, демдеп, сіздің бүйректеріңіз, бауырларыңыз мынандай болып, тап-таза болып изначальный формасына келеді. Осылай кукуруза чайын ішіп, өздеріңіздің бауыр, өт, бүйрек, барлық ағзаларыңызды тап-таза етіп алуға болады. Сонда организм жеңілдейді. Мынау әлі тұр, көрдіңіздер ме? Міне, сондықтан сіздерге осы кукуруза чайын ішуге кеңес береміз.